Ассалаумағалейкум, асихан шайымдары. Бүгін қазақтың дәстүрлі тағамы жеті шелпек дайындаймыз. 400 грамм жылы сүтті құйып аламыз. Міндетті түрде жылы болғаны дұрыс. Қолдың сүті болсын, немесе қолдың сүті болмаса, дүкен сүті болатын жағдай болса, онда оның үстіне кішкене сары май қосып жіберсеңіздер болады. Енді осы сүт пен тұзды жақсылап тұрып араластырып аламыз. Артынан ұн саламыз. Ұнға міндетті түрде ас содасын салып араластырамыз. Өте жұмсақ қылып илейміз. Міне видеода көріп тұрғандарыңыздай, нан кішкене қолға жабысып жатыр. Енді пищевой пленкамен бетін жауып, 15 минутқа қойып қоямыз. Осылай жұқа қылып жайып алдық. Енді ыстық майда екі жағынан қуырамыз. 1-2 минуттан ғана қуырамыз, себебі ол өте тез піседі. Міне біздің шелпегіміз дайын. Өте жұмсақ және өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Мен каналыма тіркеліңіздер және соңына дейін көргендеріңізге үлкен рахмет сіздерге.